Талдықорғандық теннисшілер үшін осы жыл сәтті болды. Жерлестеріміз биыл өткен халықаралық турнирлерден 10-ға жуық медаль жеңіп алған, жыл аяғына дейін тағы 2 жарысқа қатысуды жоспарлап отыр. Жасөспірім теннисшілер қазір қызу дайындық үстінде. Жетісу теннис орталығында 50-ге жуық бала дайындық жүргізеді. Олардың арасында болашағынан зор үміт күттіретін спортшылардың бірі Нұрислам Русланұлы. Ол үлкен тенниспен 7 жасынан бастап айналысады. Жуырда 14 жасқа дейінгілер арасында өткен халықаралық турнирден олжалы оралды. Тәжікстанда ұйымдастырылған додада 2-ші орыннан көрінді. Оның бұл спортқа келуіне атасы Амангелді Садықовтың еңбегі себепші болған. Айта кетейік, Амангелді Садықов Жетісу аймағындағы үстел теннисінің дамуына өзіндік үлес қосқан тұлға. Үлкен теннис түріне де бейжай қарамаған еді, дейді Нұрислам. Басты арманым әлемдегі бірінші ракетка болу. Еліміздің көк туын желбіретіп, Қазақстанның атын шығарғым келеді. Ол үшін мен қандай жағдай болмасын жаттығудан қалмай, тыңғылықты дайындалатын боламын. Жетісу теннис мектебінің тағы бір үздік оқушысы Айым Қанағатова. Биыл ел чемпионы атанып, Қазақстан құрама командасына алынған. Ол Азия кубогында ел намысын лайықты қорғап, қола медальді мойнына тағып қайтты. Енді құрлық біріншілігіне аттанбақ. Азия чемпионаты Гонконгте жалауын желбіретеді. Менің басты мақсатым олимпиада ойындарында жүлдегер атану, сонымен қатар үлкен дулыға турнирінде топ жарсам деген арманым бар. Бұл додаларда бізде Рибакина мен Путинцева жеңімпаз атанған еді, бірақ олар Ресей теннис мектебінің түлектері, ал мен қазақстандық спортшылар арасынан тұңғыш чемпион болғым келеді. Елімнің әлемдік теннис державасы болуына үлес қоссам деймін. Жетісу теннис мектебінің оқушылары жақсы дайындық деңгейін көрсетуде, дейді Евгений Хамнюков. Облыс құрамасының аға жаттықтырушысының айтуынша, жерлестеріміз жыл соңына дейін тағы 2 халықаралық турнирге қатыспақ. Біздің оқушыларымыз Қазақстан біріншілігі мен халықаралық турнирлерде жақсы нәтижелер көрсетіп жүр. Әсіресе Айым Қанағатова мен Нұрислам Русланұлы біздің үмітімізді ақтай білді. Алдағы жарыстарда да бұл спортшыларға үлкен сенім артамыз. Спортшылар Жетісу теннис орталығында күніне 2 уақыт дайындық жүргізеді. Барлығының мақсаты асқақ — әлем чемпионы атану. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы.